1989 жылы 22 қаңтарда мен ауруханада жаттым. Сол күні мемлекеттік тілге мәртебе берілмекші болды. Я екі тіл жасаймыз, я бір тіл жасаймыз. Ауруханадан мен сұранып шықтым. Сөйтіп алғашқылардың бірі болып сөйлеп, тек мемлекеттік тілді, қазақ тіліне мемлекеттік мәртебе беру мәселесін көтердім. Бірақ басқа адамдар да, менен бұрын сөйлеген, кейін сөйлеген адамдардың біраздары екі тілге бірдей орыс тіліне және қазақ тіліне мемлекеттік мәртебе беруді жақтады. Сөйтіп сол кезде жиналысты басқарып отырған Қилыбай Медеубеков мысалы айтты. Екі ұсыныс бар. Бірінші ұсыныс екі тілге бірдей орыс тіліне және қазақ тіліне бірдей мемлекеттік мәртебе беру мәселесін қоямыз. Ал егер ол өтпесе, онда Шахановтың ұсынысын тек қазақ тіліне ғана мәртебе беру туралы ұсынысын қоямын деді. Сөйтіп дауысқа салып жүрген кезде екі тіл бірдей өтті де кетті. Шала қазақтардың барлығы бірін бірі құшақтап сүйісіп жатты. Сол кезде енді өтіп кетті, оны енді үндемей отыра беруге болады ғой. Мен қайтадан көтерілдім, қаным қайнап кеткен. Бұл не деген масқара? Бізден басқа республикалардың барлығы өздерінің тілдерін мемлекет тілі жасады, біз тоқалдан тудық па? Ал енді мынаның аяғы үлкен дау дамайға алып барады, соңы 2 желтоқсан болады, бүкіл елді көтереміз деді. Сол кезде елбасы ұсыныс жасады, Шахановтың ұсынысын қайтадан дауысқа қояйық деді. Дауысқа қою заңсыз болатын, бірақ бастығы не айтса сол ғой. Соның қайтадан сол менің ұсынысым дауысқа қойылды. Сөйтіп президент өзі бірінші болып қол көтерді, жұрттың барлығы біз жаққа қарай ойысып кетті. Міне сөйтіп қазақтың тілін біз ойда жоқта мемлекеттік тіл жасағанбыз. Ал енді содан бері мына 22 жыл уақыт өтті. 22 жылдан бері мүжумен келе жатыр заңды. Біресе ана жерін алып тастайды, біресе мына жерін алып тастайды. Содан кейін енді одан кейін мынау қазақстандық ұлтты ендірмекші болды. 1994 жылы қазақстандық ұлт дегеніміз не? Қазақстандық ұлт өзінің бастауын американдық ұлттан алады. Бәріміз бір ұлт болуымыз керек. Содан кейін бір тілде сөйлеуіміз керек. Қай тілде? Әрине орыс тілінде. Сонда қазақтың тілі өзінің өзі далада қалады. Мен қазақстандық ұлт енсе, мен қазақпын, мен орыспын, мен өзбекпін, яғни ұйғырмын деп айтсаңыз жауапқа тартыласыз. Міне сол кезде бұған да біз қарсы тұрдық. Үлкен әңгіме болды. Сол кезде президент, мен Қырғызстанда Қазақстанның елшісі болып істеп жүргенмін, президент сонда барып қалды. Сонда екеуміздің арамызда ұзақ әңгіме болды, осыған байланысты ауыр әңгіме болды. Сонан кейін тағы да осы тұстан шабуыл, жаңағы демократтар шабуыл жасады, сонымен бұны доғарған. Ал енді осыдан 3 жыл бұрын бұл мәселені қайтадан ендірмекші болды билік. Қазақстандық ұлт керемет, осында жақсы ана мынау деген сөздер айтылды. Сөйтіп Халықтар Ассамблеясы арқылы ел бірлігі доктринасына ендірілді. Сол кезде мен аштық жариялаймақшы болдым. Мені қолдап мынау Асанәлі Әшімов бар, сонан кейін басқа Мекемтас Мырзахметов, Дулат Исабеков, тағы да басқа белгілі жазушылар, қоғам қайраткерлері, әртістер бізбен бірге жатпақшы болды. Жалпы ұзын ырғасы республика бойынша 4000-нан астам бізбен бірге аштық жариялауға тілек білдірді. Міне сол кезде билік өзінің райынан қайтып бізбен келіссөзге отырды. Сөйтіп біз ел бірлігі доктринасынан қазақстандық ұлтты түбірімен алдырып тастадық және Қазақстанның әрбір азаматы мемлекет тілді білуге міндетті деген сөйлем ендірдік.
Ал енді оздан кейін де жүрмейді, ешқандай барлығы тіл артқа қарай кетіп баратыр. Тіптен билік өзінің бір сөзінде мемлекет қазақ тілі басқа тілдерді басып кетпеу керек деген ұсыныс айтты. Сонда қалай? Бұл өзі баланың пікірі, өйткені қазақтың тілі мемлекет тілі ғой. Ол қалай? Қазақстанда 140 тіл бар, соның біреуін басып кетпесе, оны несіз мемлекеттік тіл? Міне, ұзын сөздің қысқасы, мына билік, үлкен билік басындағылардың барлығының балалары орысша тәрбиеленген. Егер олар мына егер мемлекеттік тіл осылай тұра берсе, айтпесе мемлекеттік тіл үлкен деңгейде салтанат құрса, жаңа балалары қызметке орналасамайды, далада қалады. Міне сол үшін жасалып отырған шаруалар негізінен. Енді жуырда мәдениет министрлігі осы тіл жөнінде өздерінің ойларын айтып, біраз сол мемлекеттік тілдер орнына қою мәселесін көтеріп еді. Барлығы өре түрегелді, тұстағы баспасөздер, орыс тілді басылымдардың бары шулап қоя берді. Ал мәселен Ресейде егер мемлекеттік тілді білмесең, онда Ресейдің азаматтығын ала алмайсың, басқаны былай қойған кезде. А бізде мүлде керісінше. Басқа бірде бір елде мемлекеттік тілге бұлай қарау жоқ. Тек бізде ғана осында бейшара жағдай орналасқан. Міне сондықтан біз жақында тағы да зиялы қауым өкілдері бәріміз бірлесіп билікке үлкен қат қабылдадық. Онда басты-басты мәселелерді түгел баяндадық. Сөні көйін теледидарда да баяғыда 50-50 болсын деген де ұсыныс болды. Оны бір 60-қа жеткіземіз деп өте берді. Ақыр аяғында қазір соған жылап көрсетін болдық. Қазір кей хабарларды алып қарасаң, ашейін қазақша бір кинолар көрсеткен болады, соны аударады қазақ тілінен. Қалған нелер жоқ. Ашейін негізінен орыс тілінде хабарлар. Соны көйін мынау хабар жүргізіп отырған СПОЙ деген хабар. Бұл не? Сонда қазақтардың барлығы жиналып орысшан салады. Соны насихаттайды. Орыстандыру саясатын алға шығарып отыр. Жасап отырған сол хабарды жасап отырған Садықбек Хангелдин деген ақын бар еді, соның қызы. Аты кім еді? Атын ұмытып қалдым мен. Иә, соның қызы. Ал енді осындай саясаттар қазақ тілін менсінбеушілік теледидарда да орын алып жатыр. Тіптен мына хабардың әйтпесе мына Қазақстан Қазақстан не деуші еді? Иә. Әйтпесе мынау хабарда Қазақстан арнасында қазақтардың барлығы ар жағында орысша интервью беріп тұрады, орысша пікір айтып тұрады, соны аударып отырады. Әй, ол өзі қазақ қой. Неге одан талап етуге болмайды? Егер қазақша сөйлей алмаса, оны жолатудың қажеті жоқ эфирге. Сондықтан жалпы біздің қазіргі билікке өкпеміз ұшан теңіз. Соның негізі осы хатта айтылды. Ал біз жыл сайын 22-ші 42-ке құрай мемлекеттік тілді қолдау акциясын өткізіп келе жатырмыз. Ал енді былтырғы акцияда билік қарсылық танытты, сөйтіп мұғалімдердің барлығын үгіттеді. Қазақтың мұғалімдері өздерінің ана тіліне қарсы шықты. Сөйтіп қарамағындағы балаларды жіберуге жаны салды. Бұл не деген масқара? Міне биыл енді біз билікпен басқаша әңгіме құрып отырмыз. Мынау
balonçuluk hatta spor sarayını sürüp oturmuz. Ol bulmasa no studentler sarayını almakçımız. Son iki oyunun birini ötküzemiz. Memleket tilge degen oylarımızda, ұсыныстарымызды айтамыз және біз билікке мынандай талап ұсыныс өткіз жасадық, бірге өткізейік. Үлкен себебі бұл біздің әкеміздің шаруасы емес, мемлекеттік мәселе. Басқа елде, басқа бір елде мемлекеттік тілге бір ауыз қарсы сөз айтып көрші. Сонда ондай қарсы пікір айтқан адамның аяғын аспаннан келтіреді. Бізде қазақ тіліне қарсы пікірлер үдеп бара жатыр. Тіптен кейбір телеканалдар біздің телеканалдар емес енді. Тіпті кейбір басылымдар тіпті кейбір интернет сайттарда жүр біздің президентіміз Путин, тіліміз орыс тілі. Қазақстанда тұрып солай айтуға бола ма? Соларға билік жұмған аузын аша алмай отыр. Не өпіреміз? Жалпы біз республикамыздағы өзге ұлттардың ел тіліне, рухани құндылықтарына бір ауыз қарсы сөз айтып көрген емеспіз. Орыс тілі де өзінше салтанат құру керек, басқа тілдердің барлығын салтанат құру керек, бірақ мемлекеттік тілдің жайы бөлек, мемлекеттік тілге өзгеше көзқарас керек. Барлық елдерде солай. Сондықтан біз жыл сайын мемлекеттік тілдің мүддесін көтеру үшін осындай жиын өткіземіз. Сол жиынды биыл біз 25-ші қыркүйекте өткізуді жоспарлап отырмыз. Соған республикамыздың барлық азаматтары, елім деген, жұртым деген, ұлтым деген азаматтарының барлығы жиналу керек. Тіптен тек қазақ ұлтының өкілі емес, мемлекеттік тілді сыйлаған адамдардың барлығы жиналу керек. Сөйтіп бұл мәселені орнына қоюымыз қажет. Өйткен себебі мемлекеттік тіл бұл барлығымыздың ортақ анамыз. Оған әлгіндей көзқарастардың болуы бәріміз үшін ұят шаба. Жақсы, Мұхтар аға, тағы бір сұрақ, осы ашық хатта қойғандар неге қазір біз енді хабарласып пікірін сұрап отырып, бәрі қашқақтап отыр. Мысалы, Жармахан Тұяқбай айтады, мен бұл ашық хатқа қол қойған жоқпын дейді. Неге олар қорқып отыр? Неден қорқып? Жармахан Тұяқбаймен мен өзім сөйлестім ғой. Қалай қашан айтады? Жоқ, мен хабарым бар. Сөйлестік, бірақ бұл қол қоймай тұрып, келелі жиналыс өткізейік, ақылдасайық, талдайық деп айттық, бірақ жаңағы хатқа қол қойған жоқ дейді. Тұратын, өш. Сондықтан қайта сендер қоның қолдап нетіп беріңдер. Анау мынау не қылды, нетіп енді. Мұны әр жеріне ойбай, мынау бүйтіп айтты, бүйтіп айтты. Не қыласың? Жиналыста сіздер барлықтарын сөздері көтердіңіздер ғой мына республика сарайында. Адамдар бар тілге қарсы. Барлығы деді, ит масқарасы шыққан. Мына елде мұның да масқарасы шыққан. Сондықтан. Рахмет. Қашан бересіз? Бүгін береміз. Қаншада? Орысшасы да бересіндер ме? Орысшасы да беретін шығар. Жалпы ана жерін орысша бердіңдер ме?